Енді қазақ телевизиясын басқарған тұлғалар туралы айтайық. Әдепкі құрылған уақыттан бүгінге дейін 20 адам осы арнаға басшылық еткен. Олардың әр қайсына сол уақытына қарай әр түрлі міндеттер жүктелді. Әсіресе тәуелсіздік қарсаңында және одан кейінгі уақыттарда қоғамда түрлі қазақ телевизиясының рөлі орасан болды. Я Гүлназ, дұрыс айтасыз. 90-шы жылдардың алғашқы кезеңінде алаң елең шақта түрлі газет журналдар көп нәрсенің байыбына бармай ақпарат таратты. Мақсаттар қалайда тираждарын көбейтіп оқырман тарту еді. Бірақ көрермен бәрібір нақты мәліметпен ресми директі Қазақстанның кешкі жаңалықтарынан күтті. Халықты адастырмай алып жүру үшін мемлекеттік ақпараттық идеологияның маңызы зор еді. Міне, осы міндеттерді орындау басшылардың жұмысына тікелей байланысты. Сонымен Қазақ телевизиясын басқарған төрағалардың еңбек жолын тілшіміз Ғабит Ұзақбай сараптап шықты. Ең әуелі теледидардың қызығын ақш және батыс Еуропа елдері көрді. 1930 жылға дейін олар бейне экран арқылы хабар таратты. Көп кешпей 1931 жылы Мәскеуде бұл көштен қалмай алғашқы эфирін бастады. Ал қазақ жерінде теледидарды құру туралы алғашқы қадам 1957 жылы басталды. Құжаты міне, сол жылы министрлер кеңесінің нөмірі 436 қаулысы шықты. Бұл жерде Қазақ КСР министрлер кеңесі жанындағы телерадио тарату және теледидар жөніндегі комитеттің төрағасы етіп Қанапия Мұстафинді бекіту туралы тапсырма берілген. Міне осы күннен бастап Қазақ телевизиясын қалыптастыру жұмысы жүргізіліп, алғашқы эфир 1958 жылдың 8 наурызында басталды. Тұңғыш төраға Қанапия Мұстафин бұл жерде 2 жыл қызмет атқарды. Одан кейінгі басшыларды да атап өтейік. 60 жылдық тарихында осы күнге дейін Қазақ телевизиясын 20 адам басқарған. Екінші төраға Құрманбек Сағындықов 1959-62 жылдар жұмыс істеді. Одан кейін Кенжеболат Шалабаев 1962-69 жылы, Кеңесбай Үсебаев 1969-75 жылы, Хамид Хасенов 1975-83 жылы, Камал Смайлов 1983-86 жылы, Ғаділбек Шалахметов 1986-90 жылы, Сағат Әшімбаев 1990-91 жылы, Шерхан Мұртаза 1992-94 жылы, Ләйлә Бекетова 1994 жылы, Әшірбек Көпішев 1995-96 жылы, Ерлан Сатыбалдиев 1996-2001 жылы, Есетжан Қосубаев 2001-2002 жылы, Ғалым Доскен 2002-2006 жылы, Нұртілеу Иманғалиұлы 2006-2007 жылы, Жанай Омаров 2008-2011 жылы, Дәурен Әбдіхамитов 2011 жылы, Нұржан Мұхамеджанова 2011-2016 жылы, Кемел Ойшыбаев 2016-2017 жылы, ал былтыр 9 ақпаннан бастап бұл корпорацияға Ерлан Қарин жетекшілік етеді. Тәуелсіздікке ұмтылған алғашқы кезеңде бұл арнаны Ғаділбек Шалахметов басқарды. Телевизияның басты ұстанымы тазалық пен шынайылық. Сол кездегі алаң елең шақта да жолынан тайған жоқ. Адамның теледидарда қалай адам отыр, көңілі қалай, не айтып отыр, өзі шындық па, или бірдемен, или өтірік айтады ма. Вот сондай нәрселерді теледидарда істейтін адамдар білу керек. И бірдемен намаса тоқтату керек те, сосын бір ана сосын сол жолын, сол жүректен шығатын шындықты табу керек. Тәуелсіздік алған жылдар Қазақ телевизиясына жүк болған басты міндет мемлекеттік идеологияны жүргізу. Ел болып қалыптасу үшін халықты тура жолдан тайдырмау керек. Телеарна болашаққа сенім берер күш-қуаттың көзіне айналды. Бірақ сол жылдардағы жағдай күрделі еді. Өзге ұжымдар сияқты телеарна қызметкерлері де уақытылы айлық ала алмай жүрген кез. Осындай ұрымтал сәтті пайдаланғысы келген сырттағылар телеарнаның алтын қорын саудаға салғысы келді. Сол кездегі мемлекеттік мүддені жоғары қойған басшылар бұған жол берген жоқ. Үкіметтің құрамындағы атын айтпаймын, сол кісілерге өзім барында айттым. Мен мына алтын қорды Қазақ теледидары мен Қазақ радиосының алтын қорын сатуға мен қол қоймаймын. Жоқ, сендер жеке компаниясыңдар, мемлекеттік емессіңдер, сендер телерадио компаниясыңдар деді. Жоқ, мен бас тартамын дедім. Онда сен қызметтен кетесің жақын деді. Еліміз есін жинап экономика шыраған тұста телеарнаның қаржылық қуаты да күшейді. Заманға сай жаңа техникалар алынды. Корпорацияның бас кеңсесі Алматыдан Астанаға ауысты. Осы уақытта Қазақстан телеарнасы елбасының тапсырмасымен толығымен қазақ тілінде хабар таратуға көшті. Осы үлкен міндеттер сол кездегі төраға Нұржан Жалауғызына жүктелді. Бірақ нарық заманда тек қазақ тілінде қалу алысқа бармайтын амал деген күдікті күшейтті. Бірақ ол сұрақтарға біз
бірден жаңа шығармашылық ізденістің арқасында және жақсы-жақсы сапалы жобаларды дүниеге келтірудің арқасында біз осы сұрақтарға жауап бердік. Соның негізінде қазақ тілді бағдарламалардан құралған таза қазақ тілді Қазақстан телеарнасы осы бәсекелестерінің арасында әсіресе мынау мүмкіндігі бар телеарналардың арасында жақсы жаңа деңгейге көтерілді. Осы уақытта ұлттық арна елдегі барлық қазақ тілді көрерменді өзіне жинады. 50-ден астам отандық телехикая эфирге шықты. Прайм-тайм уақытта жаңа форматтағы әлеуметтік ток-шоулар көрсетілді. Нәтижесінде ұлттық арна 2015 жылы көрермен үлесі бойынша үздік бестіктен көрінді. Бұған дейін жетпеген жетістік. Ал қазақ тілді аудиторияны ұстап тұрудан бірінші орында ешкімге берген жоқ. Бұның барлығы 60 жылдық тарихтың, 60 жыл еңбек пен тәжірибенің арқасы. Сол үшін телеарнаның мерейтойлық мерекесі тек ұжымның ғана емес, құрметті көрермен сіздің де мерекеңіз. Ғабит Ұзақбай, Нұрлан Наурызалиев, Мұрагер Бекетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.